Менің енді аты жөнім Қанатқалиев Сүлеймен Беғалиұлы. Осы Атырау Жарық акционерлік қоғамының метрология қызметінде шебер болып қызмет атқарам. Бұл мекемеге 1999 жылдың қараша айынан бастап жұмысқа кіргем. Содан бері әлі еңбек етіп жатқан жағдайым бар. Атырау Жарықтың реле қорғанысы, автоматика және өлшеу деген қызметі бар. Сол қызметте менің үлкен ағам инженер болып жұмыс атқарды. Ол кезде бөлек метрология қызметі болған жоқ. Бұл салыстырып тексеру зертханасы болды. Ол сол банағы релелік қорғау, автоматика қызметінің құрамында болды. Сол салыстырып тексеру зертханасына жұмысқа келіп кездесіп, сол басшылармен жұмысқа алды. Сол енді мен үлкен ағам себепші болды осы жұмысқа орналасуыма. Енді біздер салыстырып тексеру зертханасы болғандықтан, осы жалпы энергокомплекстің барлық мекемелерінің электр салыстырып тексеру құралдарын салыстырып тексеруден өткіземіз. Сондықтан енді мен енді өзім бөлек отырып жеке басты жұмыс атқарғанды ұнатам. Сол себепті ұнататын болар бұл мамандықты. Менің енді өз ойым, бұнда енді шыншыл болу керек, өтірік айтуға болмайды. Не десеңіз, мына бізден өткен өлшем құралдар біздер тексеріп, соны қолдануға жарамды деп бергеннен кейін, оны ешкім тексермейді, оны тек қолданады. Сондықтан енді жауапкершілік бар, бір жағынан енді сол шындық болу керек, біздің артымызда шындық қалу керек, өтірік айтуға болмайды. Біздің жұмысқа қатысты енді қасиеттер бұл ұқыптылық, сабырлық, сондай қасиеттер болу керек деп ойлаймын. Зертхана болғасын салыстырып тексеру, әртүрлі тексерістер болып тұрады. 5 жыл сайын біз аккредиттеуден өтіп тұрамыз. Астанадан келіп, ұлттық аккредиттеу орталығына мамандар келіп бізді тексереді. Сол тексерістер кезінде енді қателіктер болып жатса, енді қиналамыз. Сосын мына бізде салыстырып тексеру үшін өзіміздің эталондарымыз бар, қондырғыларымыз бар. Соларды калибрлеуден өткізуіміз керек. Ол үшін басқа қалаларға апарамыз. Алматы қаласына, Ақтөбе қаласына, мына көршілес Астрахань қаласына да апарып жүрген кездеріміз болды. Сонда енді мына шекарадан өткенде тағы да басқа сонда енді қиындықтар болады енді. Жақсы ұжымда істеп жатырмын. Осында келгелі енді көп жылдан бері енді тату жақсы ұжым. Осы еңбектің арқасында енді отбасымды асырап отырмын. Барынша енді еңбегімізді енді бағаланып жатыр енді. Қайта болса да осы мамандыққа келер едім. Сүлеймен Қанатқалиұлымен 25 жылдай болып қалды жұмыстас болғанымызға. Мен ол туралы айтса, ол кісі жайлы айтсам, енді
жастарға үлгі, өнеге деген сияқты өзінің білген ақылдарымен біздермен күнде бөлісіп отырады. Қиын жағдай жұмыстарымызда бір білмейтін жерлеріміз болып қалса, сол кісіден сұрап кеңес алып отырамыз. Қасиеті жай өте, түсіндіргенде шаршамайтын, білгенмен бөлісуге де шаршамайтын деп айтуға болады ол кісі жайлы. Барлық мамандықта да қиын тұстары болады ғой. Госпен, тағы да басқа программалармен жұмыс жасаймыз. Әртүрлі счетчиктер келеді, соларды есептегіштер келеді, соларды қараймыз. Білімімізді жетілдіреміз, оқимыз. Әдейі өздерінің гос кітаптары бар, соларды оқып тұрамыз. Майталман деген өзінің жұмысын жақсы көретін, соған беріліп жұмыс жасайтын, білетін адам деп ойлаймын, Майталман деген. Жиырма жылдан асты осы метрология қызметіне жұмыс жасап келатырмыз Қоянқұлдық. Сүлеймен Бекәлиевичпен жақсы маман, білікті. Екеуміз кезінде бір техникумды бітірдік. Мен бұрын бітіріп кеттім ғой. Гурьев теміржол техникум деген болған, транспорт, автоматика саласында. Бітіргеннен кейін бәріміз жан жаққа кеттік қой, бірақ артынан бір осындай жұмыс бабымен екеуміз бірге қосылып, бір шаңырақта жұмыс жасап жатырмыз. Азамат жігіт білімді, салиқалы, тиянақты, жұмысына мұқият. Бұл енді алып бартқан ешқандай неміз жоқ, бір жұмыс басында, жұмыс бабында бір ешқандай бір бірімізге бетпе-бет келіп қарап, осқандай ештеңе болған жоқ. Таңертең амандасуымыз түгел, бірімізге біріміз білмей қалған жерлерді болып көмектесіп жатамыз. Жұмыс бабы болғасын солай болады ғой. Көп адамдар келеді, айтатын баған ақылымызды айтып, осылай болу керек, осылай болу керек. Қондырғыларды осылай жалғау керек деп. Өзім білгенімізді айтамыз ғой, үйреткен кезінде. Үйренен білем деген адамға алып бартқан қиын ештеңе жоқ. Мұны тек мектеп жасынан бастап физика мен математика мұқият болса болды. Екеуі егіз сияқты бірге жүреді ғой энергетикада. Бағана физика заңы, ережесі, математика есеп. Есептеп отырасың, анау қанша шықты, мынау қанша қалып қойды. Қандай қалып қойды, не асып кетті, не жетпей қалды, бәрін өзінің формуласы бар, соған салып есептейсің ба, калькулятормен. Сол сияқты. Атырау жарық болғасын енді халыққа жарық беріп отырмыз. Бұл жарық беруге біздің осы метрология қызметінің ішінде енді біздің де үлесіміз бар ғой енді. Сол енді біздің де осы жарық беруге, электр энергиясымен қамтамасыз етуге, жылумен қамтамасыз етуге енді біздің де бір үлесіміз бар деп ойлаймын енді. Жұмысымыз енді көзге көрінбей жатуы мүмкін енді, бірақ енді халыққа пайдасы тиіп жатыр деп ойлаймын. Бұл мамандықтың енді қауіпті жерлері де бар ғой енді. Ток көзімен жұмыс істегендіктен сондықтан ұқыптылық керек, сабырлық керек. Сосын енді еркіндікпен өздері қалап келген жақсы ғой енді. Біреудің итермелеуімен келген ол қызмет. Ұнататын жерлері болу керек қой, бұл қай мамандықтың адамға өзіне ұнайтын жерлері болу керек деп ойлаймын. Енді біз қазір сіздің жұмыс барысыңызбен таныссақ, ең бірінші жұмысқа келген кезде немен айналысасыз? Біздер енді жұмысқа келгенде күнделікті біз жалпы кестемен жұмыс істеп отырамыз. График деп айтады ғой. Сол кестеге қараймыз. Сосын біздің қабылдау журналымыз бар. Сонда келіп, ауданның электр жүйелерінің жұмысшылары бізге өлшеу құралдары, электр өлшеу құралдарын әкеліп бізге
тексеруге тапсырады. Ал бұл қандай кесте? Бірінші жұмыс күніңіз осы кестемен құрумен басталады? Осы кестелерді қараймыз, уақыты келген нелерді, мысалы метрология қызметіне байланысты мысалы құралдар өтіп кеткен жоқ екен. Көбіне бұндағы қолданыстағы құралдар жылына бір рет тексерістен өту керек. Сол мысалы 23-тің январь айында өтсе, мысалы сол 24-тің январь айының сол датасында кешіктірмей біздер оны салыстырып тексеруден өткізуіміз керек. Ал бұл қандай құрылғылар? Мына тұрған құрылғылар қандай аталады? Атауы қандай? Осы әкелген әртүрлі енді өлшеу құралдары ғой, мына тұрған, ана тұрған. Сол өлшеу құралдары мына біздің эталон қондырғылар, установка дейді. Мынау сол қондырғы. Бұл қандай қызмет атқарады? Бұл қондырғы установканың типі U358 деген. Бұл калибратор, кернеу калибраторынан тұрады және тоқ калибраторынан тұрады. Бұлар мысалы тоқ көзін тексеретін құрал амперметр болса, біреуі амперметр тексереді, біреуі кернеу тексеретін құрал вольтметр, сол вольтметр тексереді. Сосын қуатты тексеретін құрылғы бар, ваттметр деген не бар, өлшеу құралы бар. Сол екеуі қосылып, сол қуатты өлшейтін электр өлшем құралын тексереміз. Бұл мамандықта қандай пәнді оқу керек? Бұл мамандықты жақсы игеру үшін мектепте физика мамандығын жақсы оқу керек, сосын математика. Физика мен математиканы ең маңызды деп айтамыз. Маңызды сабақтар осы. Кейін техникаға қатысты сабақтар солар ғой. Электр өлшеу құралы өтсе, бар талаптарға сай келетін болса, жаңағы осы жылғы өз жабыстыратын лейбл деген болады, соны жабыстырамыз, сосын мына артына сургучтың уақытып, өзіміздің мөрімізді соғамыз. Сосын бұл жасаған еңбегінің бәрін, жасаған істеген жазбаның бәрін компьютерге енгіземіз. Отбасым болғанда енді жұбайым, 3 балам бар, 2 қызым тұрмыста, өздерінің жанұялары бар. Ұлым бар, студент, Алматыда университетте оқиды. Енді осы мамандыққа қатысы бар. Атыраудан колледжін бітіріп, енді Алматыдан жоғарғы оқу орнында оқуын жалғастырып жатыр. Қоғамды еңбекке баулу отбасынан басталады деп ойлаймын. Бала күнінен бастап, сол еңбекке, шыншылдыққа, дұрыс жолмен жүруге тәрбиелеу керек. Тәрбие негізі сол ортадан, жанұядан басталады ғой, отбасынан, сонан алған тәрбиеден ары қарай. Енді сол тәрбие арқылы ойына сана қонса, енді саналы азаматша болу шеше, ол енді еңбектен қашады деп ойламаймын кімді. Мамандықтан мен ұтымдылықты іздемеймін, өзіме ұнағасын жасап жатырмыз. Бұл мамандыққа келгенде мен бозбала болып келген жоқпын. Ол кезде мен мамандыққа келгенде де жасым енді есейген жас, 36 жасымда келдім бұл мамандыққа, менде енді есейгенінде. Бірақ енді
сол кездегі Сүлеймен мен қазіргі Сүлейменнің айырмашылығы енді тәжірибеде деп ойлаймын енді. Осы ширек ғасырға жақын уақыттың ішінде енді өзімнің жетекшілерім болып өмірден өтіп кетті ғой енді. Сол кісілердің арқасында енді басында сол кісілердің арқасында сосын енді сонда енді тәжірибеге ие болып жатырмыз енді. Жинақтаған тәжірибелем енді былай енді басқа не өзгеріс бар екен. Енді менің ойымда енді майталма маман деп өзінің ісіне, осы таңдаған мамандығына жауапкершілікпен қарап, алдына салып осы жұмысын әрқашанда әртүрлі қиындықтар болады, сол қиындықтарға мойымай, сол осы қатарда жүрген сол маманды, сол майталма маман деп есептеймін.